Алғаш ақпарат ана тілінің қадір-қасиетін жете түсінген халқымыз оны ұлттық рухқа, қазына байлыққа балайды. Қаламыздағы Талғат Бегілдинов атындағы номері 16 жалпы орта мектебінде асыл ойдың бұлағы болған тіл жайында шара өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазіргі заманда білім мекемелерінің алдында өмірден өз орнын таңдай алатын белгілі бір ғылым саласында білімі мен біліктілігін көрсете алатын, өз ойы мен пікірін айта білетін мәдениетті жеке тұлғаны қалыптастырып тәрбиелеу мақсаты тұр. Осы міндетті осындай жауапкершілікті сезіне білген Бегілдинов атындағы мектеп ұжымы кеше тілдер мерекесі аясында есте қаларлықтай кездесу кешін ұйымдастырды. Шараға қонақ ретінде Қазақстанда тұңғыш рет ұйымдастырылған мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы Елтай Бимағанбетов, қазақ тілі қоғамының төрағасы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі Мұсақан Дүйсекейұлы, әнші Қазақстан халық артисі Қажыбек Бекбосынов сияқты өмірлері талай буынға тағылым болатын жандар қатысты. Ежелден тілмен сөзге тоқтап, сөз бастаған шешендерін, ел билеген көсемдерін, арқалы жырын төккен ақындарын биік тұтып, аса қадірлеген. Кездесуге келген шәкірттер бұл шарада үлкендерді тыңдай білуді, өзі керемет ғанибет екенін сезінді. Шара барысында мектеп оқушылары өздері қызыққан сұрақтарға жауап алып, бетпе-бет кездесу арқылы ел таныған тұлғаларды одан сайын тани түсті. Әйнебай, арнамыз жоқ болса, адамды өмірге алған кейін арнамыз. Өйткені арнамыз жоқ адам аяғасы жоқ. Мүмкіндік бар деп сабыр болу. Сабыр ақылдың тұрағы. Ақыл ой өрістің тұрағы. Әрдайым игі шаралардың басы қасында жүретін іскер басшы Базарқұл Мырзақұлов: ең басты мақсатымыз жас ұрпаққа тәрбие беру. Өміріне өнеге болатын жандармен осындай кездесулерді жиі ұйымдастырып, жастарды саналы өмірге тәрбиелеу, деді бізге берген сұхбатында. Кешегі өткен 42-ден өткен тіл мерекесіне байланысты үлкен іс-шара өтілген болатын. Және соның бір жағы қорытындылау керек болды. Одан кейін кеше ғана Озаттар Еуропайдың 100 жылдығына байланысты мектепішілік көп іс-шара жасалынып, сол бойынша көп жұмыстар жүргізілді. Тәрбие сағаттар, кездесулер, одан қалса саяхат жасау, мұражайға деген сияқты жұмыстар жасалды. Оның бүгін енді Елтай ағамыз кеше президенттің қолынан үлкен сыйабат алынған еді. Сол кісілердің ойында қасиетті мына жастарға сіңдіру мақсатында, үйрету мақсатында, білдіру мақсатында бүгін бұл кісілермен арнайы кездесу жасадық. Иә, өмірі өнеге жандармен кездесіп, олардың рухани әңгімелерін тыңдаған шәкірттер тіл, өнер, мәдениет салаларында сүбелі үлес қосқан жандардың сырларымен бөлісіп, нағыз тектіліктің, асыл қасиеттердің куәсі болды. Шара соңында қонақтарға шапан жабылып, қазақ тілі қоғамының алғыс хаты табысталды. Олжас Сілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Келесі ақпарат: Демей облыстық қоры өзінің кезекті концерттік шарасын өткізді. Кеше мәдениет үйінде өз шымылдығын түрді. Онда бірқатар мүмкіндігі шектеулі азаматтар өнер көрсетіп, көрерменнің риясыз ықыласына бөленді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Демеу қоры атына заты сай бірлестік. Жас бүлдіршіндерді демеп, өздеріне рухани емдеп жүрген жандар бұлар. Әлеуметтік қызметкерлердің еңбегі зор мұнда. Әрбір баланың көңілін аулап, жүректерін жаулап жүрген жандардың басы тағы да қосылды. Аналарынан артық көретін мамандар әрбірін жетектеп кешке ерте келді. Концерттің басты мақсаты сол айтып өткендей, барлық балалардың, мүмкіндігі шектеулі балалардың көңілін көтеру себеппен болып отқан жақсы бағдарлама. Оны біз ай сайын өткізіп тұрамыз. Үйлеріне барып қызмет көрсетеміз. Аптасына екі мәрте балалардың көңілін табу үшін. Мынау қазіргі келесі осы аптаның 17-сіне тағы да театрға шақырып отырмыз балалардың көңілін көтеру үшін. Ол біздің негізгі мақсатымыз. Кедергісіз келешек керемет кеш осы тақырыппен айдарланып отыр. Көрерменнің саны аз болғанмен көңілі көп, жүректері алып ұшқан, баласының сахнаға шыққанына аналары да дән риза. Оның ішінде өзімнің немерем де бар, өлең айтып отыр. Осы мәдениет үйін беріп жатқан нелерге де, басшыларға да рахмет, бізді қолдап осы не көрсетіп отқанына. Осы балдардың қуанышы өте ерекше. Адам аз болса да, балдарға кішкене болса да осы мүмкіндігі шектеулі балдардың қуанышы.
Демеуліктерді демегендер қатарында қала әкімінің орынбасары Тәжбек Мұсайып пен мәдениет үйінің мамандары да бар. Олар бір қатар қорға сүбелі үлес қосқан жандарға арнайы алғыс хаттарын тапсырды. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.